керемет тағамды жасау үшін бізге керекті азық түлік. Біз кішкентай фарш алдық, 400 грамдай пиязын турап қойдық, дәмдеуіштерін бәрін теуіп қойдық. Сосын ең бастысы асқаба қалдық бұл жерге біз. Біз 400 грамдай ма, 300 грамдай ма асқаба қалдық, бір картоп алдық үлкен. Сосын бетіне себетін нау әдемі ірімшік. Содан кейін бір екі қамыр қосып жіберуіміз керек бұл жерге. Енді қазір осының бәрін турап алайық. Міне қараңыз, мына асқабақты әдемілеп тұзын бұрышын салып, турап әдемілеп астына салдық. Астына кішкентай май ғана сипадық болды. Онан кейін үстіне мынау қамырымыз салып жатырмыз. Қамырымыздың үстіне мынау жасаған котлеттерді әдемілеп салып жатырмыз. Керемет тамақ болуға тиіс. Енді осы жерге мына картопты салу керек. Жан-жағына, үстіне. Асқабақтың науқанында асқабақты жеу керек. Өте пайдалы асқабақ, оны білесіздер. Сондықтан асқабақты қамырмен үйлестіріп жасап жатырмын. Көріңіздер. Бұны қазір соусы қосылады. Сондықтан піспей қалады деп қорықпаңыздар. Астында отын әлі жаққан жоқпын. Енді жағам қазір. Әдемілеп бәрін үлестіріп болған соң үстіне жаңағы сырын пісер кезде ғана саласыз ірімшікті, қалған кезде бәрі осы картоппен асқабаққа байланысты болады. Бұл керемет тағам болады. Қаласа ана қамырды жегісі келіп тұратын қарияларыңыз болса өте тамаша болады. Енді мынау кішкентай томатқа 200 грамдай ма үстіне кішкентай қаймақ салдық. Енді осыған суын құю керек. Бұл жаңағы құрғақ болып қалмау үшін, әдемі пісуі үшін үстіне салынған нәрсе. Соус дейді бұны. Сөйтіп әдемілеп қазір соусын саламыз. Міне, соусын құйып жатырмыз. Оның үстіне, картоптың үстіне жаңағы дәмдеуіштерін саласыз, тұзын саласыз. Енді осы жарты сағат тұрады. Жарты сағат тұрады да қақпағын жауып қойыңыз, жай отта. Содан кейін көреміз. Міне, 40 минут тұрды, жай отта. Енді бетіне ірімшігін салып жатырмыз. Қазір 5 минуттан кейін дайын болады. Міне, тамағымыз дайын. Міне, салып жатырмыз. Қараңыз. Мынау жаймасы да піскен. Міне. Қараңыз, мынау үстіндегі котлеті. Міне. Мынау картобы, мынау астында асқабағы. Керемет тағам болған. Қараңыз. Міне, енді ол дайындау уақыты оп-оңай. 40 минутте ұстайсыз да, бәрін сала-саласыз, торап-торап 40 минут ұстайсыз, тамағыңыз керемет тағам болады. Түскі тамақ болса да, кешкі тамақ әзірлесеңіз де өте отбасыңыздың бәрі қуанышты болады, сондай бәріне ұнайды. Егер осы менің тағамым бүгін сіздерге ұнаса, лайк, комментарий жазыңыздар. Сіздің әрбір комментарийларыңыз маған өте маңызды. Осылай да жасап жүріңіздер. Жаймасын қосып, мен құсап, мен кез келген тағамға байқасаңыздар жайманы қосып жүреміз, себебі өзім жақсы көремін. Сондықтан осылай жасап жүріңіздер. Менің инста парақшамада кіріп жүріңіздер. Ол жақта да дамытып жатамыз. Апашка готовит деген латын алфавитпен жазсаңыз, сол жерде менің инста парақшам шығады. Астарыңыз дәмді болсын.